Биржа дегенде көпшіліктің білері жұмыспен қамтитын жүйе, асылында оның ауқымы кең. Акция арқылы ақша жасайтын амалы көп. Ақштың 70% азаматының айлықтан көрі дивидендті артық көретіні сондықтан. Олардың байлығы қорасында емес, қаржы орталықтарында. Уақыттың бұл талабына қазақстандықтар қашан үйренеді? Елорданы еуразиялық қаржы қақпасына айналдыратын жоба жайлы толығырақ тілшіміз баяндайды. Сөз тізгіні Сәкен Сейітханұлында. Экономикалық бағытта алып қарасақ, Орталық Азия аумағы сия тимеген қағаз іспетті. Өйткені бұл өңірдегі елдердің дені дамушы деген атақты арқалайды. Қазақстан солардың ішіндегі қадамы қарқынды мемлекет. Асыра айтқандығы емес, соңғы 10 жылда елге 250 миллиард доллардан астам инвестиция құйылғаны сөзімнің дәлелі. Бұл қаржы көлемі алдағы уақытта еселенуі мүмкін. Өйткені Астана халықаралық қаржы орталығы құрылды. Сарапшылар Астанада ашылған бұл алаң тек Орталық Азия емес, Еуразия кеңістігінің экономикасын түлетеді деп сенеді. Тіпті де Ресейдің өзінде бұндай орталықтың нақты құрылмағандығын еске алып отыратын болсақ, ал енді екінші жағынан біз евразиялық үлкен одақ құрғанымызды таможнялық бүткіл шекараның бәрін алып тастағанын ескеретін болсақ, үлкен нарық орны бар екенін ескеріп, сондықтан бұл орталықтың болашағы бар екендігіне өзімнің сенімім бар. Елбасы өзінің 100 нақты қадам ұлт жоспарында қаржы орталығының қазығын қағуды қадап тапсырған еді. 2 жыл өтті. Мамандар тыңғылықты жұмыс істеп, істі жүйеге түсірді. Қаржылық қызметтерді реттеу комитеті өткен 12 айда халықаралық стандарттарға сәйкес келетін заңнамалық негіздерді әзірледі. Бұл заңнама органы қаржы қызметтері мен капитал нарығын дамытуға, сондай-ақ компанияларды тіркеуге және қаржылық қызметтерді лицензиялауға жағдай жасайды. Астана халықаралық қаржы орталығы дамудың 6 бағытын айқындады. Олар капитал нарығы, активтерді басқару, исламдық қаржы, қаржы технологиялары, жеке тұлғалардың әл-ауқатын басқару, жасыл қаржы. Осы қадамдарға енді жекелей тоқталсақ, капитал нарығы бойынша істің ілгері басқанын көруге болады. Өйткені мамандар шетелдік қаржы компаниялары мен екінші деңгейлі банктерге біздің бар мүмкіндігімізді таныстырды. Нақтырақ айтсақ, ірі қаржы ұйымдары визалық жеңілдік, салықтан босату, қолайлы заң жүйесінен құлағдары болды. Біз қазір малайзиялық мемлекетімен осы біздің мекеме арамызда екеуміз келісім шартымыз бар. Осы Қазақстан нарығын және ТМД елдерінің нарығын зерттеу жұмыстары жүріп жатыр. Олар осында банктерін, басқа мекемелерін кіргізуге біздің нарығымыз зерттеп жатыр. Сол нарық, Құдай қаласа, 6 айдан кейін зерттеп бітіледі. Одан кейін сол зерттеу нәтижелерін соларға ұсынамыз. Одан кейін олар шешім қабылдап, жарты жылдан кейін қандай нақты мекемелер кіреді, соны ұсынысын береді. Иә, кез келген инвестор қаржысының қайтарымы болғанын қалайды. Оның сыртында ісі өрге басу үшін нарықты бағамдайды. Ал біздің орталыққа келген қалталылар атының басын кері бұра қоймайтыны шүбәсіз. Өйткені орталықтың алаңы ауқымды. Бұл орталыққа келген инвесторлар үш бағытта ақшаларын айналдыра алады деген сөз. Біріншісі Орта Азия елдері, яғни ол қазіргі кездегі 5 мемлекет деп айтуға болады. Сонымен қатар екінші бағыт ол евразиялық қауымдастық. Ол мынау Қазақстан, Ресей, Белоруссия, Армения және Қырғызстан мемлекеттері деп айтуға болады. Үшінші бағыт, бағана мен айтқандай, ол Жібек жолы бағыты, яғни Қытай мемлекеті қазір кезде ең басты серіктестері ретінде үш мемлекетті атады. Ол Қазақстан, Пакистан және Иран мемлекеті. Орталыққа бүгінгі күні қызығушылық танытып отырған басқарушы компаниялар көп. Қаржы ұйымдарының мамандары әлемдік нарықты толық зерттегендер. Олар Қазақстанға келіп, бірнеше бағытта қызмет атқармақшы. Дәлірек айтсақ, мекемелердің ақшасын айналымға түсіріп, еселеуге күш салады. Бұл жүйе активтерді басқару деп аталады. Дәл осылай жеке тұлғалар да қаржысын орталыққа әкеліп, қалыңдатып алуға мүмкіндік қаралып отыр. Яғни мысалы сіз көп ақшаңыз бар делік, бірақ жаңа құнды қағаздар қайсысын алмау керек екен білмейсіз ғой. Жаңа ұйымға келесі де айтасыз, мен мына осымен жұмыс істе, осыны басқар дейсіз ақшамен. Сол басқарушы мекемелер, ол дүниежүзіндегі белгілі мекемелер, аттары бар жаңағыдай, өздерінің жұмыстарын көрсеткен мекемелер, олар соны дұрыс инвестициялап әртүрлі жерлерге сізге жаңағы сол ақшаңызды біраз үлкейтіп қайтарумен айналысады.
Әлемдік қаржы технологиясы күннен күнге дамып келеді. Соңғы жылдары блокчейн, криптовалюта деген қызметтер пайда болып, қоғам өміріне ептеп еніп жатыр. Астана қаржы орталығы осы тақылеттес жүйелердің ұтымды тұстарын қолдануға ниетті. Мұның сыртында жасыл қаржы бағытына да басымдық берілмекші. Яғни қоршаған ортаға зияны жоқ жобаларға инвестиция тартылады. Ал исламдық қаржы әлемде қарқын алып келе жатқан индустрияның бірі. Сондықтан бұл бағыт орталықтың негізгі міндеттерінің бірегейі саналмақшы. Қазірдің өзінде Еуропа және Араб елдерінің қаржы мекемелері бізге қызығушылық танытып отыр. Алдағы уақытта олардың банктері біздің елде жұмыс істеп, құнды қағаздарын айналымға түсіреді. Инфрақұрылымды дамытқымыз келіп жатыр, яғни исламдық қаржы ұйымдарына ыңғайлы, қолайлы болу үшін. Оның ішінде құнды қағаздар қажет, бенчмарк дейміз ғой. Мысал ретінде басқа мемлекеттен болсын, біздің Қазақстаннан болсын құнды қағаз шығарушыларға бенчмарк ретінде Қазақстанның егеменді исламдық қаржы, исламдық құнды қағазын шығару жұмысы үстіндеміз. Оны біз қаржы министрлігімен бірге жұмыс атқарып жатырмыз. Мамандардың айтуынша, исламдық қаржы саласы ел экономикасына қолайлы жағдай туғызады. Нақтырақ айтсақ, бұл жүйеде үстеме деген ұғым атауымен жоқ. Мәселен, инвестор сіздің жобаңызға ақша салды. Ол бірнеше жылда қаржыны қайтар деген талап қоймайды. Тек жұмыстың өнімі болған сәтте пайданы бөліседі. Исламдық қаржы институттары мен исламдық банктер Қазақстан Республикасында жұмыс істей бастаған кезде бізде біріншіден қаржы құралдары көбейеді, сәйкесінше кәсіпорындар көбейеді. Кәсіпорындардың көбеюі ол жұмыс орындарының көбеюі. Жұмыс орындарының көбеюі ол салық, тауар, экспорт. Бір сөзбен айтқанда, экономиканы өрге бастыратын қарқынды құрал. Хош, сонымен жоғарыда айтқан барысымыз ілгері басады деген нық сенім бар. Өйткені инвесторларға бар жағдай қаралды. Ең маңыздысы, олар әлемдік тәжірибеде іске асып жатқан ағылшын құқығын толық қолдана алады. Егер біздің Қазақстанның дауы болатын болса, Қазақстанның соттары шешім шығару кезінде Қазақстанның заңдарына қарап шешім шығаратын болса, Англияның немесе англосаксондық жүйедегі соттар, ол бүкіл дүниежүзіндегі англосаксондық жүйедегі соттардың осы мәселеге ұқсас мәселелерде қалай шешімдер қабылданған, соның барлығын зерттеліп шешім шығаратын болады. Бүгінгі күні орталықта жұмыс істейтін 9 судья таңдалды. Халықаралық деңгейдегі салмақты мамандардың 15 жылдан астам еңбек өтілі бар. Олар енді орталықтың қатысушылары болған мекемелердің құқығын қорғап, түйткілдерді шешуге күш салады. Тура билер қатары тек өзге елдің азаматтары болады деген міндет жоқ. Қазақстандық судьялар да білігі мен білімі жетіп тұрса, қызметке келе алады. Бұл орталыққа біздің елмен қатар әлемдік қаржы орталықтары да сеніп отыр. Нью-Йорк және Шанхайдың қор биржалары Астана қаржы орталығымен серіктес болуының өзі көп жайтты аңғартса керек. Қорт айтқанда, Орталық Азия, тіпті Еуразия кеңістігінің жаңа экономикалық тынысы ашылды. Әлемдік нарықтың жаңа орталығы Астана тарих бетіне жазылды. Сәкен Сейітханұлы, 7 күн.